Баршаңызға қайырлы күн. Менің каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздермен бірге қазақтың ұлттық тағамдарының бірі өте дәмді қарын бүрме дайындаймыз. Бұл тағам өте дәмді әрі ерекше тағамдардың бірі, сондықтан видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен біз қарынды дайындап аламыз. Менде қойдың қарыны, сіздерде жылқының картасы немесе сиыр қарны болатын болса да болады. Жақсылап тұзды суға иісі кеткенге дейін жуып қалдыратын боламыз. Бізге керек заттың құрамын төменге жазып қалдырып кететін боламын. Алдымен етімізді турап дайындаймыз. Менде бұл жерде қойдың сан еті, сиыр немесе жылқының етін қолдансаңыздар да болады. Етті қатты ұсақтамай, ірі етіп, жолағына қарама-қарсы етіп турап шығамыз. Бұрында ата-бабамыз қарын бүрмені тек еттен дайындайтын болған. Қазір енді заманауи үлгіде көкөністерді қосып дайындайды. Құйрық май қоссаңыздар да болады. Бұл тағамға әжептәуір ет керек болады. Енді көкөністерді турап дайындап аламыз. Барлығын ірі етіп тураймыз. Өйткені қарын бүрме тамағымыз 3-4 сағат қайнайтын болады. Езіліп кетпес үшін ірі етіп бөлшектерге бөлеміз. Қалауыңызша сарымсақ қоссаңыздар да болады. Сәбізімді осылай турадым. Картоптарым ірі болғандықтан 2 бөлікке бөлдім. Егер сізде орташа көлемдегі картоп болса, дәл сол күйінше қоса беріңіз. Одан кейін пияздарымды турадым және сарымсағымды. Барлығын турап, жақсылап турап алғаннан кейін етіміздің үстіне салып, тұзын, қара бұрышын және дәмдеуіштерін және лабыр жапырағын қосатын боламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз және сұйық майымызды қосып, тұзы сіңгенге дейін жақсылап араластырып аламыз. Құрметті көрермендер, қазақ тілді каналды қолдау мақсатында маған лүпіл басуды ұмытпаңыз және де өз пікірлеріңізді қалдырсаңыздар екен. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Барлығын жақсылап араластырып, енді біз қарынның ішіне салатын боламыз. Егер сіздің қарныңыз үлкен болатын болса, онда оны 2 бөлікке бөлеміз. Ал егер менікіндей орташа көлемде болса, етіміздің барлығын салатын боламыз. Етіміздің тұзы жақсылап сіңді. Енді осыны біз қарынның ішіне салатын боламыз. Егер сіздің қарныңыз жыртық болатын болса, оны бірінші жақсылап тігіп алыңыз. Қалың жіп болатын болса, қалың жіпті 2 қайтарыңыз. Ал егер жұқа жіп болатын болса, оны 8 қабат қылып тіккеніңіз жөн. Өйткені ол қазір қайнау барысында сыртқа шығып кетуі мүмкін. Барлығын салып болғаннан кейін жақсылап араластырып алып, одан кейін барып аузын буып, ішіндегі ауасының барлығын шығарып алып, одан кейін барып тігетін боламыз. Осылайынан ауасын шығарып болдым. Енді мен осының бірінші аузын буамын, одан кейін барып тігетін боламын. Сол кезде біздің қарын бүрмеміз жақсы пісіп шығатын болады. Бұл тағам өте ұзақ піскенімен өте дәмді тағамдардың бірі. Жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Енді біз мұздай суымызды осы қарнымызды салып, одан кейін отқа қоятын боламыз. Отта көпірігі шығады, сол кезде оның көпіріктерін алып тастап, орташа отта 3-4 сағатқа қайнатып аламыз. 3-4 сағат өткеннен кейін біздің қарын бүрмеміз дайын болады. Оның астына сіздер қамыр қолдансаңыздар да болады. Егер өз қалауларыңыз немесе дәл өзін жіберсеңіздер де өте дәмді тағамдардың бірі. Жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сөз жоқ. Сіздермен болған Әсем. Менің каналымда апта сайын жаңа видеолар болады. Сол үшін қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар.